Қызылордаға еліміздің жетекші театрларының бірі Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театры гастрольдік сапармен келді. Ең соңғы осы астана опера, операның сахнасында 2019 жылы болғанбыз. Одан кейін коронавирус індеттің несіне байланысты бойынша енді 3 жылдан кейін ғана осында қайтып келіп тұрмыз сахнаға. Біздің гастрольдік сапарымыз біздің мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен өтіп жатыр. Қазіргі таңда астана опера біздің Алматы театрының сахнасында өнер көрсетсе, біздер осында астана операның сахнасында өнер көрсетіп отырмыз. Бірінші күні Астана опера театрының сахнасында алматылық ұжым әлемдегі ең танымал опералардың бірі Джузеппе Вердидің «Травиата» спектаклін ұсынды. Әйгілі опера Абай атындағы театрдың репертуарында ашылған күннен бастап пайда болды. Алайда қазіргі күні 2016 жылы режиссер Ләйлім Иманғазина қойған жаңартылған нұсқасы сахналанып келеді. Кеште басты рөлдерді өнер ордасының жетекші артистері сомдады. Олар Виолетта Валериді, Зарина Алтынбаева, Альфред Жермонды, Нұржан Бажекенов, ал Флора Бервуа бейнесінде Елена Никонова сахнаға шықты. Мен Флора Бервуаның партиясын орындадым. Ол басты кейіпкер Виолеттаның жақын құрбысы. Бұл рөлді 2015 жылдан бері ойнап келем. Яғни меццо-сопрано ретінде Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрына келгендегі менің алғашқы рөлім болды. Роза Бағланова атындағы Қазақ концерт ұйымының сахнасында фортепиано мен оркестр атты классикалық музыка кеші өтті. Қазақ мемлекеттік симфониялық оркестрі мен испаниялық пианиношы Антонио Сорио эксклюзивті концерттік бағдарламасында. Ал дирижерлік пульті Италиядан шақырылған қонақ Паоло Шивилия басқарды. Бұл менің қазақ оркестріне дирижерлық етудегі алғашқы тәжірибем, бірақ музыканттар өте керемет. Бірден байланыс орнат алдық деп айталамын. Концерттік бағдарламаны мен құрдым. Сіздердің мәдениеттеріңіз бен өз елімнің мәдениеті және Испаниядан келген солистің мәдениеті арасында қандай да бір байланыс жасауға тырыстым. Паоло Шивилия Италияда және шет елдерде мыңнан астам музыкалық іс-шараларға қатысып үлгерген дирижер, пианиношы, педагог, көркемдік жетекші және музыкалық оператор. Оркестр оның жетекшілігімен кешті француз композиторы Морис Равельдің «Болеро» атты туындысымен ашты. Одан кейін Равельдің тағы бір теңдессіз жұмысы фортепиано мен оркестрге арналған нөмірі бірінші концерті шырқалды. Солист ретінде Испаниядан келген қонақ Антонио Сорио сахнаға шықты. Менің ойымша бұл композитордың оркестрге арналған ең маңызды шығармаларының бірі. Равельдің музыкасы математикалық жолдарға толы болғанымен, ерекше талғампаздықпен жазылғанын бірден аңғаруға болады. Ағымдағы маусымда АИ театры еліміздің қоғамдық өміріне белсенді түрде араласып, репертуарын есте қаларлық бірқатар премьералармен байытты. Әсіресе театр ұжымы алдағы уақытта өтетін маңызды фестивальге қатысу мүмкіндігіне ие болғандарына қуанышты. Өйткені олар өтініш білдірген көптеген отандық театрлардың арасынан топ жарып, маусымның 5-і мен 11-і аралығында Татарстанда өтетін 16-шы Наурыз халықаралық театр фестиваліне шақырту алды. Фестиваль 2 жылда бір рет Қазан қаласында Әзірбайжан, Қазақстан, Қырғызстан, Түркменстан, Түркия, Өзбекстан және Ресей елдерінің үздік қойылымдарын жинайды. Бұл жол өтетін фестивальде елордалық театрдың артистері бақ спектаклін ұсынуды жоспарлап отыр. Ұлан Мырза Қарпаев деген режиссер қойған жас жігіт, өте талантты. Ол жерде енді Чеховтың шие бағын кәдімгі Алматыдағы жоғалып кеткен Алматының алма бағына Қазақстандағы үлкен проблема өзекті көтеріліп солай қойылған дүние болатын. Өте ұтымды болды. Сол спектакльмен барамыз. Ал қазір біз сіздерге жақын күндері өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 31 мамыр күні Аймауытов атындағы театр артистері «Оян Қазақ», «Ойлан Қазақ» қойылымын ұсынады. 31 мамыр күні Хадиша Бөкеев атындағы драма театрында «Тамирис» трагедиясы көрсетіледі. Шығыс Қазақстан облыстық драма театрында 31 мамыр күні «Алжир» драмасы сахналанады.